Namazdың уақыттары. Аллаһ тағала өзінің құлдарына тәулігіне 5 уақыт намазды парыз етті. Әр олардың әр біріне өзінің арнайы шектелген уақытын белгіледі. Әр осы намаздардың еш қайсысын оның уақытының кіруінен бұрын оқуға болмайды. Аллаһ тағала расында намаз муминдерге белгілі уақытта орындалатын парыз етілді деді. 5'in zuhur namazının vakti kün tas tübeden batısqa qaray ауған кезден басталып, кез келген заттың көлеңкесі оның өзінің бойының мөлшерімен тең болған уақытқа дейін жалғасады. Оны кірген уақытының басында орындауға асығу құпталатын сауапты амал болып табылады. Тек егер күннің ыстығы қатты күшейсе ғана оны ыстық кішкене басылғанға дейін кешіктіру мұстахаб, яғни сауапты амал болады. Әр бұған пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям мына сөздері нұсқайды. Егер күннің ыстығы күшейіп кетсе, намазларыңды салқындатыңдар, өйткені қаттық ыстық тозақтың демінен. Ал асыр екінті намазы, бұл Аллах тағала өзінің намаздарға әсіресе ортаңғы намазға сақтық жасаңдар, әрі Аллаһтың алдында мойынсұнған күйде тұрыңдар деген сөздерінде атап кеткен ортаңғы намаз. Әрі оның екі уақыты бар. Біріншісі еріктілік уақыты. Әрі ол 5'in зухр намазының уақыты аяқталған бойдан басталып, күннің сарғайып, оның сарығылығы айқын көрініп, және сары шуағы жер мен қабырғаларға түсетіндей өзгергенге дейінгі уақыт. Әрі оны осы уақыт ішінде ертерек оқуға асығу сүннет болады. Ал еріксіздік, шарасыздық уақыты деп аталатын екінші уақыты күннің сарғайғанынан бастап күн батқанға дейін жалғасады. Әрі оның осылай аталуының себебі асыр екінті намазын осы уақытқа дейін кешіктіру рұқсат етілмейтінде, тек бұған адамды белгілі жағдайлар еріксіз мәжбүрлеген болмаса ғана. Әрі егер адам асыр намазын еріксіз түрде кешіктіруге мәжбүр болса, бұда айыпты нәрсе жоқ. Әрі асыр намазы тек күн батқанға дейін орындалса ғана орындалған болып саналады. Шам мағриб намазының уақыты күн батқаннан бастап көкжиектен қызыл шуақтың жойылғанына дейін жалғасады. Әрі оны уақытының кірісімен орындауға асығу сүннет болып табылады. Тек қажылық ихрамындағы адамға Муздалифа түнінде оны кешіктіріп құптан Айша намазымен қосып оқу сүннет болып табылады. Ал құптан намазының уақыты көкжиектен күннің қызыл шуағының жойылғанынан басталып түннің ортасына дейін жалғасады. Әрі оны уақытының соңына жақын қалғанша кешіктіріп оқу сүннет болып табылады. Тек егер бұл кешіктіру қиындық туғызбаса ғана. Әрі құптан намазынан бұрын ұйықтау және құптан намазынан кейін пайдасыз сөздер мен мәжілістер құру құпталмайтын мәкрух амал болып саналады. Өйткені бұған Ибн Абу Барзадан жеткен Аллаһтың елшісі құптаннан бұрынғы ұйқыны әрі құптаннан кейінгі сөйлесуді ұнатпайтын деген хадис нұсқайды. Таң фәджр намазының уақыты болса, екінші, яғни шынайы таң кіргеннен бастап күн шыққанға дейін жалғасады. Әрі егер оның уақытының кіргені айқын болса, онда оны орындауға асығу сүннет болып табылады. Ендеше намаздарды өз уақыттарында өтеуге тырысыңыздар. Өйткені бұл Аллах тағала үшін ең сүйікті амал болып табылады. Абдуллах ибн Масудтан Аллах оған разы болсын, оның бірде пайғамбарымыздан уа Аллахтың елшісі, Аллах үшін ең сүйікті амал не деп сұрағаны туралы жеткізіледі. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям оған
өз уақытында орындалған намаз деп жауап берді.